Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. Кейде жақсылыққа бұйыр, жамандықтан тыямын деп, сіздің жүрегіңізге тәкаппарлық кіріп кетуі мүмкін. Мен білемін, мынау алдымда тұрған адам білмейді, надан, мен одан артық білемін деген секілді. Сізде сондай бір пікір, ой қалыптасуы мүмкін. Сол үшін де Имам Ғазали рахмаһуллаһ айтады, біреуге уағыз айтқан кезде сонымен рахаттансаңыз, біреуді жамандықтан тыйған кезде сонымен рахаттанатын болсаңыз, онда сіздің ниетіңіз Алла разылығы емес. Егер қиналсаңыз, осыған айтпағанымда еді, осы бауырым осыны істемегенде еді дегендей бір сізде ой болатын болса, сізге біреуді жамандықтан тыю ауыр тиетін болса, онда сіздің ниетіңіз иншалла Алла разылығы үшін. Одан кейінгі деңгей ауыр-ауыр сөздерді айтып, анығай оңбаған ақмақ деген секілді осындай бір сөздермен, яғни қатты сөздермен жамандықтан тыю. Бұл қашан болады деді? Егер ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Иншалла Алла субхана ва тааланың қалауымен Имам Абу Хамид Аль-Ғазали рахмаһуллаһтың Ихья Улумиддин кітабы бойынша өтіп жатқан дәрістерімізді ары қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен Китабу Л-Амри Биль-Мағруфи Ван-Нахи Ан-Ил-Мункар, жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыю тақырыбын үйреніп жатырмыз. Және өткен дәрісімізде жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюдың төртінші рукіні нафсул ихтисаб, сол жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюдың өзі қандай деңгейде болады, қанша дәрежеден тұрады, қалай болу керек деген тақырыпқа келіп кірген болатынбыз. Имам Ғазали рахмаһуллаһ оны бірнеше деңгейге, бірнеше дәрежеге бөледі. Біріншісі дейді, амма дараджатул ула ва хия таарруф. Ең бірінші сол күнәні білу жолы, яғни бір жамандықтың болып жатқанын білу жолы. Күнәні немесе бір жамандықты білу үшін мен жақсылыққа бұйырып жамандықтан тыюым керек, сол үшін не болып жатқанын білуім керек. Адамдардың өмірінде ненің орын алып жатқанын біліп, хабарым болып жүру керек деп, сол үшін адамдарды аңдып, тыңшылыққа салынуға болмайды. Яғни жалпы жамандықтан тыю, жақсылыққа бұйыру көрініп тұрған нәрседе болуы керек. Ол мәселе жайында біз өткен дәрісте басқа рукінді талқылаған кезде де айтқан болатынбыз. Бұл бірінші дәрежесі дейді. Екіншісі ат-тариф, яғни сол істің жаман екендігін істеп жатқан адамға білдіру. Егер ол білімсіздікпен, білместікпен істеп жатқан болатын болса, онда оған ең бірінші барып сол нәрсені айту керек. Және сол істің харам екендігін, шариғатта дұрыс емес екендігін айтудың өзі жұмсақ, жақсы, жылы сөздермен болуы керек. Және үшіншісі ад-дараджату ас-салиса ан-нахйу биль-уа'зи ван-нусхи ват-тахвифи биллах. Яғни Алла Тағаланың азабын айтып қорқыту, оған уағыз айтып, жамандықтан тыю бұл кімге қатысты болады? Ва залика фиман яқдиму алал амри ва хуа алимун бикаунихи мункара. Кімде кім сол істің харам екендігін, шариғатымызда дұрыс емес іс екендігін біле тұра істеп жатқан болатын болса, ол кезде оған барып уағыз айтып, Құдайдың азабын есіне салып, ол адамды тоқтатуға тырысасыз. Егер ол сол істің күнә екендігін білетін болса, егер күнә екендігін білмейтін адам болатын болса, онда бірінші ат-тариф, яғни сол істің күнә екендігін айтып жеткізесіз. Мүмкін ол білмегендіктен сол нәрсені істеп жатқан шығар. Мүмкін оған сол мәселеге қатысты жеткілікті білім берілмеген шығар. Сол үшін сіз бірінші оған жеткізуіңіз керек. Бұл істің шариғатымызда тыйым салынғанын білесің бе? Бұл іс шариғатқа қайшы екендігін білесің бе деген секілді сөздерді айтып, оның білетін білмейтіндігін анықтап, егер білемін десе, я білемін десе, онда Құдайдан қорық, ертең Алла Тағаланың алдына барасың, қашан соңғы демің болатынын білмейсің деген секілді осындай сөздерді айтып, оны қорқытып, сол жамандықтан тыюға
тырысасыз. Егер жоқ білмейді екенмін дейтін болса, онда бауырым, бұл негізі шариғатта дұрыс емес деген секілді сөздермен сол істің шариғатта тыйым салынған екендігін әлгі адамға жеткізуіңіз керек. Және имам Ғазали рахмаһуллаһ айтады, бұл мәселеде адам өзінің қандай жағдайда екенін бақылауда ұстау керек дейді. Кейде жақсылыққа беріп жамандықтан тыямын деп сіздің жүрегіңізге тәкаппарлық кіріп кетуі мүмкін. Мен білемін, мынау алдымда тұрған адам білмейді, надан, мен одан артық білемін деген секілді сізде сондай бір пікір, ой қалыптасуы мүмкін. Сол үшін де имам Ғазали рахмаһуллаһ айтады, егер дейді сол адамға барып әлгі сөздерді айту, жақсылыққа бұйырып жамандықтан тыю саған ауыр тиетін болса, соның сол істі істемегенін қалайтын болсаң, соған жаның ашып айтқан кезде де қиналып айтатын болсаң, онда сенің ниетің иншаллах Алла разылығы үшін дейді. Барып соған әлгі сөздерді айтып, жалпы оны былайша айтқанда сіз наданға теңеп жатырсыз. Наданға теңеп жатырсыз. Неге? Өйткені бір нәрсені үйрету сен сол нәрсені білмейсің дегенді білдіреді негізінде. Барып мынау іс дұрыс емес деп айтқан кезде, яғни сен соның дұрыс емес екендігін білмейсің деп. Егер білетін болса Құдайдан қорық деген кезде, яғни сен Құдайдан қорықпай жатсың деген секілді сөзді айтқан болып есептелесіз. Оны айтып жатқан кезде, яғни мен ондай емеспін, демек мен Құдайдан қорқамын, демек мен тақуамын, демек мен ғалыммын, бұл надан деген секілді сізде ойлар пайда болуы мүмкін. Сол себепті сізде тәкаппарлық, менмендік, өзіңізге разы болу секілді жаман сипаттар пайда болуы мүмкін. Егер біреуге уағыз айтқан кезде сонымен рахаттансаңыз, біреуді жамандықтан тыйған кезде сонымен рахаттанатын болсаңыз, онда сіздің ниетіңіз Алла разылығы емес. Егер қиналсаңыз, осыған айтпағанымда еді, осы бауырым осыны істемегенде еді дегендей бір сізде ой болатын болса, сізге біреуді жамандықтан тыю ауыр тиетін болса, онда сіздің ниетіңіз иншаллах Алла разылығы үшін. Одан кейінгі деңгей السب والتعنيف بالقول الغليظ الخشن وذلك يعدل إليه يعدل إليه عند العجز عن المنع باللطف وظهور مبادئ الإصرار والاستهزاء بالوعظ والنصح والنصح ауыр ауыр сөздерді айтып, анығай оңбаған ақмақ деген секілді осындай бір сөздермен, яғни қатты сөздермен жамандықтан тыю. Бұл қашан болады деді? Егер сол жамандықты істеп жатқан адамнан мазақтау, келемеждеу, айтып жатқан уағызыңыздың үстінен күлу байқалатын болса. Яғни кейбір адамдар болады ғой, барып оған Құдай десіне салсаңыз, Құдайдан қорық деп жақсы сөз айтсаңыз, керісінше үстіңізден күледі. Үстіңізден күліп дінді мазақтайды, әр түрлі сөздерді айтады. Сен анаусың, сен мынаусың, сен араб құлсың, сенің миың бүйтіп кеткен, сен шетелге сатылып кеткенсің. Қаза бар ғой сондай сөздерді айтатындар. Шариғаттағы Алла тағаланың бұйрығын жеткізетін болсаң, ешқандай бағанағы ұлтқа қарамайтын, жалпы бүкіл адамзатқа ортақ Алла тағаланың парыздарын жеткізіп жатсаң, кейбіреулер шығады. Сен араб құлсың, сенің миың арабтанып кеткен, сенің анауың бүйтіп кеткен, мысалы орамал мәселесінде болсын, тағы да басқа да сол секілді мәселелерде осындай бір сөздерді айтады. Немесе ондай сөзді айтпаса, ондай сөзді айтатын болса, егер шынында да ойында сондай мәселе болатын болса, онда онымен әлбетте не істейсіз? Мужадала жасайсыз. Мужадала деген, яғни онымен сөз таластырып, сол ұстанымының дұрыс емес екенін жеткізесіз. Ұстанымының қате екендігін дәлелдеп бересіз. Егер ол шынымен сондай пікірде болатын болса, қойшы сен маған арабтың дінін, былайша айтқанда арабтың дінін тықпалай берме, біздің өзіміздің дініміз бар, осындай әңгімелерді айтатындар бар ғой, біз тәңіршілер болғанбыз, біз анауымыз, біз мынауымыз деген секілді сөздерді айтатын адам болса, онда сізде соған қарсы құжат, дәлел, дәйек болатын болса, онда бұл жерде сіздің міндетіңіз не болады? Оған ақиқатты жеткізу болады. Яғни мәселе мүлдем екінші жаққа өтеді. Неге? Өйткені бұл жерде ол дінді мойындап тұрған жоқ, ол осы істі харам деп мойындап тұрған жоқ, және оны харам дейтін дінде де мойындап тұрған жоқ. Ол мүлдем басқа нәрседе. Онда сізде тақырып екінші бір нәрсеге көшеді. Өйткені
мысалы бағанағы арақ ішіп отырған басқа дін өкіліне барып сіз Құдайдан қорық, бұл арақ харам деген сөзді айтпайсыз. Неге? Өйткені оның дінінде ол харам болмауы мүмкін. Оның дінінде ол харам емес. Ең бірінші оған айтатын нәрсеңіз оны дінге шақыру. Оған ақиқатты жеткізіп, оны мұсылман ету. Бұл сіздің міндетіңіз болып табылады. Құранда Алла Тағала "Уд'у иля сабили раббика биль хикмати валь мау'изати аль-хасанати ваджадилхум биллати хия ахсан". Раббыңның жолына "Уд'у иля сабили раббика биль хикма". Раббыңның жолына даналықпен "валь мау'изати аль-хасана" және көркем уағызбен жеткіз дейді. Даналық дегенді ғұламаларымыз айтады: "Аль-фи'лул мунасиб фи вақтин мунасиб би услубин мунасиб фи вақтин мунасиб" дейді. Яғни керекті сөзді немесе керекті істі керекті уақытта дұрыс тәсілмен істеу дейді. Егер іс болатын болса, сөз болатын болса, яғни керекті сөзді керекті уақытта дұрыс тәсілмен жеткізу. Алла Тағала "Раббың жолына хикметпен шақыр және көркем уағызбен шақыр" дейді. "Ваджадилхум биллати хия ахсан". Одан жақсырақ болған жолмен, жақсырақ болған тәсілмен сөз таластыр дейді. Яғни мына жерде бізде қарап тұратын болсақ, біреуге бір нәрсені жеткізудің, айтудың екі жолы бар екен. Бірі не дағуат, не бірі сөз таластыру. Ғұламаларымыз айтады, жалпы сөз таластыру бұл дағуат, яғни шақыру, ад-дауату лил-муафиқ валь-муджадала лил-мухалиф дейді. Яғни шақыру сізбен пікірде келісетін адамға болады, сөз таластыру пікірде келіспейтін адаммен болады. Егер ол дінді мойындап тұрса, дінді мойындап тұрған адам болатын болса, сіз оған айтасыз: "Бауырым, Құдайдан қорық, намаз оқы, жүр мешітке барайық, ертең Алланың алдына барасың, Алланың алдында осы істерің, осы күндерің үшін, осы істеп жатқан амалдарың үшін жауап бересің, жауапқа тартыласың" деп оған айтасыз, ескертесіз, оны шақырасыз. Енді ол "мен исламға сенбеймін, мен пайғамбарды пайғамбар деп есептемеймін" деген секілді осындай бір басқа көзқараста болатын болса, ол кезде сіз онымен пікір таласасыз. Пікір таластырып, оның ұстанымының дұрыс емес екендігін дәлелдеп, дінге шақырасыз. Яғни біреуге дағуат, не ол шақыру болады, сізбен пікірде келісетін адамға, не ол адаммен пікір таластыру болады. Егер пікірде келіспейтін болса, пікірде келіспейтін болса. Алла Тағала "Ваджадилхум биллати хия ахсан". Яғни уағызың көркем болса, пікір таластыруың одан да көркемірек болсын дейді. Одан да жақсырақ болсын дейді. Араб тілінде жалпы "ахсан" деген сөз бар. "Ахсан" яғни ол жерде алиф, а, х, ах, сан, син, нун. Енді осы х-ның үстіне нүкте қоятын болсаңыз, х деген әріп пайда болады. Ах. С-ның үстіне үш нүкте қоятын болсаңыз, ш деген әріп пайда болады. "Ахсан" деген сөз кейін "ақшан" дегенге айналады. "Ахсан" деген көркемірек деген мағынаны білдіретін болса, "ақшан" деген сөз ең қаттырақ, ең сондай бір дөрекірек деген мағынаны білдіреді. Бір ғұламаның айтқан сөзі бар. Алла Тағала "Ваджадилхум биллати хия ахсан" деп айтты, "биллати хия ақшан" деп айтқан жоқ дейді. Яғни сенің дағуатың көркемірек жолмен болу керек, ең жақсы жолмен болу керек деді. Ол бағанағы дөрекілікпен, қатты сөздермен, "ей кәпірлер, оңбағандар, тозақта жанасыңдар, сендер мүшіріктер" деп мысалы. Ол сенің тозағыңды мойындамай тұр, ол Құдайыңды мойындамай тұр, сен қалай оны тозақпен қорқытасың? Ол мүлдем тозаққа сенбей тұр. Егер ол "Құдай жоқ" деген пікірде болатын болса, сіз Құдайдың бар екенін дәлелдейсіз. "Құдай үшеу" деген пікірде болатын болса, Құдайдың біреу екендігін дәлелдейсіз. Кейін пайғамбарымыздың жалғыз Алланың елшісі екендігін дәлелдейсіз. Одан кейін барып ол Құранды қабылдайды. Құранды қабылдағаннан кейін "бауырым, осындай осындай мәселе бар" деп ары қарай үйретесіз. Егер деді имам Ғазали рахмаһуллаһ айтады, енді уағызды, сіз айтып жатқан уағызды біреу келемеж десе, енді әлбетте келемеждеу мұсылман тарапынан болатын болса, онда имам Ғазали рахмаһуллаһ айтады, оған бағанда ауыр сөздер айтасың дейді. Оңбаған, ақмақ деген секілді. Имам Ғазали рахмаһуллаһ айтады, жалпы кез келген күнәһар ақмақ болып табылады дейді. Кез келген күнәһар ақмақ болып табылады.
Неге? Өйткені ол бұл дүниелік уақытша рахатты мәңгілік болған рахаттан артық көріп тұр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деді? Не деді? Әл-кейісу мән дәнә нәфсәху уа амиля лима бәәдәл мәут. Ақыл иесі, шынайы ақылды адам, ол өлімнен кейінгіге дайындалып, өзінің нәпсісімен жұмыс істеген, нәпсісінен есеп алған адам дейді. Ол ақмақ адам болса, мән әтбәға нәпсәху хәуәхә, нәпсісін көңіл қалауының құлынайын алдырған, өтәмән нәәлі Аллах, және Алладан жақсылықты үміт еткен адам дейді. Хадисті имам Тирмизи рахмәхуллах риуаят еткен, және хадисун хасан деген имам ибн Мәжа рахмәхуллах та бұл хадисті Шаддад ибн Аус радиаллаху анхуден риуаят еткен. Яғни қарап отыратын болсақ, кез келген күнәһар адам, кез келген ахиретін ойламаған адам ақмақ болып табылады екен. Неге? Өйткені ол ақылын істетіп жатқан жоқ, шынайы ақыл иесі емес, ол нәпсісіне құл болып жүрген адам. Егер сондай адам мазақтап жатса, бір сондай келемежді сөздерді айтып жатса, онда ол адамға қатысты кішкене сондай ауыррақ сөздерді айтасыз деді. Ауыр сөздерді айту дегенге қатысты имам Ғазали рахмаллаһ айтады: «Уәләсна нәғни биссәбби, уәләсна нәғни сәббә вәл фухш бима фиһи нисбә илә зина вә муқаддиматиһ вәл кәзиб». Яғни ауыр сөздерді айту деген, яғни оған бір мысалы жала жабу немесе сондай бір боғауыз сөздерді айту емес, ой бағанағы сен әкеңді, шешеңді басқа деген секілді ондай сөздерді айту емес, әлгіндей бағанағы ақымақ, оңбаған, құдайдан қорықпайсың ба, қандай жаман адамсың деген секілді осындай бір сөздерді айту дейді. Имам Ғазали рахмаллаһ айтады, енді бұндай сөзді айтуда жалпы екі әдеп бар дейді. Біріншісі, «Алла яқдима алейха илля инда дарура». Енді қажет болған жағдайда ондай сөзді айту дейді. Енді бірден барып ондай сөзді айту емес. Егер мазақтау, келемеждеу, пысқырмау байқалса, сол кезде кішкене сөздің тонын өзгертесіз. Екіншісі, «Васани алла янтыға илля биссыдық». Тек қана шыншыл сөзді айту дейді. Өтірік сөзді айтып, немесе тіліңізге ерік беру емес. Қажет болған сөздерді ғана айтып, қажет мөлшерде артығына кетпейсіз. فإن علم أن خطابه بهذه الكلمات الزاجرة ليست تزجره فلا ينبغي يطلقه. Егер әлгінде ауыр сөздердің өзінде оны тоқтатпайтынын білсеңіз, онда ауыр сөздерді айтудың қажеті жоқ дейді. Неге? Өйткені ол сөздің өзі дәрі секілді. Яғни бір қажет мөлшер, қажет кезде, қажет деңгейде ғана қолданасыз. Егер ол дәрінің пайдасы болмайтынын білсеңіз, онда ол дәріні пайдаланбайсыз. Ал енді одан кейінгі деңгей бұл ад-даражатул хамиса ат-тағйиру биль-яд деді. Ат-тағйиру биль-яд — қолмен тоқтату. Қолмен жамандықты көрсеңіз тоқтату, қолмен өзгерту. Бұл мәселеге қатысты біз өткен дәрістерімізде жалпы үлкен деңгейдегі мәселелерде, бана жеке адамның мүлкіндегі мәселелерде, бұл жерде қолмен өзгерту, қолмен тоқтату, қолмен бір жамандықты жою негізі құзыретті адамға қатысты екендігін айтқанбыз. Яғни кез келген адам барып, мысалы біреудің дүкеніне кіріп, оның бір заттарын сындырып, басқа қылып, ондай нәрсемен айналысуға болмайды. Сіз олай істеу арқылы керісінше мұсылмандарға, исламға тіл тигізесіз. Ал енді бірақ мысалы өзіңіздің туысқандарыңыз бар, кейде бағанағы шыбықпен сабап алуға мүмкіндігіңіз болған адамыңыз бар, сондай қолыңызбен тоқтатуға болатын, сізді құрметтейтін, сіздің сөзіңізге тоқтайтын адамдар бар, бірақ енді сөзге тоқтамай жатыр. Сондай кезде қолмен өзгерту мәселесіне қатысты имам Ғазали рахмаллаһ айтады, оның бірінші шарты: «Алла юбашира биядихи тағйир ма лам яъджиз ан таклифил аль-мухтасаб алейхи залик». Яғни сөзбен тоқтату мүмкін болмаса, сол кезде ғана қолыңмен тоқтату керек дейді. Сол үшін де, яғни егер мысалы біреуге мына нәрсені істеме, шық мына жерден деген секілді, мысалы өзіңіздің ініңіздік казиноға кіріп кетіп, казинода ойын ойнап отыр, немесе букмекерске кіріп кетті,
ана футболға тігіп, боксқа тігіп сөйтіп жатыр. Негізі анау көптеген жанкүйерлер әлгіндей күйініп өліп жатады. Соған қатысты адамдар айтады, жалпы бұлардың барлығы бір сол командаға деген немесе сол бағанағы спорт адамына деген махаббаттан емес, бұларды күйдіріп бара жатқан нәрсе тіккен ақшасы дейді. Мысалы, ой пәленше нокаутпен ұтады, 7-ші раундта, 8-ші раундта деп пәлен ақша тігіп тастаған пәлен бай. А кейін ол жеңбейді. Сонымен қанша ақшасы күйеді. Содан кейін ол күйінеді сол жерде. Сол шынымен соны жақсы көргендіктен махаббатынан емес, сол арқылы бір ақша тапқысы келіп жатыр. Енді мысалы, ініңіз кіріп кетті. Барасыз да, шық мына жерден оңбаған дейсіз. Егер имам Ғазали рахмалла айтады, егер сөзбен тоқтатуға болатын болса, онда қолыңызды іске қоспайсыз деді. Егер тоқтамай жатса, онда мысалы қолынан ұстап сүйреп шығарасыз. Имам Ғазали рахмалла айтады, мысалы: فإذا أمكنه أن يكلفه المشي في الخروج عن الأرض المغصوبة والمسجد فلا ينبغي يدفعه أو يجره. Егер сөзбен тартып алған біреуден жерден шығару керек болатын болса деп мысал келтіріп жатыр. Мысалы, біреу біреудің жерін тартып алған. Енді фиқ кітаптарында осы мысал көп келеді. Біреудің жерін тартып алған болсаңыз, ол жерде намаз оқуға болмайды, ол жерге бір нәрсе салуға болмайды. Жалпы ол сіздің жеріңіз емес. Оны қайтарып беруіңіз керек. Енді сіздің мысалы туысқаныңыз, бауырыңыз сондай жерде отыр, сондай жерді пайдаланып жатыр. Сөзбен шығаруға болатын болса, сөзбен шығару керек деді. Ондай кезде оны итеруге немесе сүйреуге болмайды деді. Бұл біріншісі, бірінші шарты. Екіншісі: айяқтасыра фи тариқи тағйири алал қадри мухтаджи илай. Қолмен тоқтату мәселесінде де сол қажет болған мөлшерде ғана қолыңызды пайдаланасыз. Қолыңызды пайдаланасыз. Яғни қолды пайдалану керек болса, немесе басқа ағзаны пайдалану керек болса, сол керек мөлшерде ғана дейді. Мысалы: وهو الا ياخذ بلحيته في الاخراج ولا برجله اذا قدر على جره بيده. Егер қолынан ұстап жүр деп шығаруға мүмкін болатын болса, мысалы ініңіз казинода отыр дейік. Қолынан ұстап шығаруға мүмкін болса, сіз оның мына жерде мысал ретінде енді сақалын келтіріпті. Енді казинода отырған адамның ондай ұзын сақал болмайтын шығар. Енді кейде болады, мысалы қазір сондай мода болып жатыр ғой. Ол пайғамбарымыз сүннет деп емес, кейде мода үшін сақал қойып жатыр. Сол себепті қазір неше түрлі барбер шоптар көбейіп жатыр. Енді сондай сақал болатын болса, шынымен бірақ сақалын мысалы өріп тастаған, бағана қазір сондай модалар бар ғой. Онда егер қолынан ұстап сүйреуге мүмкіндік болатын болса, онда сақалынан ұстап сүйремейсің дейді, немесе бағана аяғынан сүйремейсің дейді. Қолынан ұстауға мүмкіндік бар. Қолынан ұстасаңыз тұрады, шығады. Себебі дейді: فَإِنَّ زِيَادَةَ الْأَذَى فِيهِ مُسْتَغْنَى عَنْهُ. Яғни бұндай жерде артық зиян келтіруге болмайды дейді. Артық зиян келтіруге болмайды. Мысалы, бағанағы ініңіздің үйіне кірдіңіз, сөйтсеңіз банкаға бір харам суды құйып қойыпты. Мысалы, бағанағы ыдыс тұр, ішінде пиво тұр дейік. Апарып оны төгіп тастауға мүмкіндік болған кезде барасыз да оны төгіп тастайсыз. Мысалы, апарасыз да унитазға төгіп тастайсыз. Оны апарып бағанағы сындыру керек емес деді. Өйткені ол жерде ыдыс бар. Ыдыс оның пайдаланатын ыдысы. Яғни бұл жердегі сіздің ыдысты сындыруыңыз артық іс болып табылады. Барасыз да төгіп тастайсыз, кейін ол оны шайып басқа қажетіне пайдалана береді. Яғни жалпы қажет мөлшерден артыққа кетпеу керек дейді. Қажет мөлшерден артыққа кетпеу керек. Қажет мөлшерден артық сөз айтпау керек. Одан кейінгі дәреже дейді, бұл ат-тахдид ва тахвиф. Бұл қорқыту дейді. Қорқыту, яғни ауыр сөздерді айтып қорқыту дейді. Яғни мына нәрсені істеме, бұл егер істейтін болсаң, олай істеймін, бұлай істеймін деген секілді сөздер. Енді әлбетте, яғни бұл сөздер жалпы сол істі істей алатын адамға қатысты. Неге? Өйткені имам Ғазали рахмаллаһ айтады: "Уал адабу фи хадзи ар-рутба алла юхаддидаху биуа'идин ла яджузу лаху тахқиқу". Яғни қолынан келмейтін нәрсені айтып қорқытпау керек деді негізінде. Және харам нәрсені айтып оны қорқытпау керек деді. Яғни сен осы істі істемесең, мен саған олай істеймін, бұлай істеймін, бала шағаңа былай істеймін деген секілді сөздерді айтып қорқытуға болмайды деді. Егер сен сондай сөзді айтып жатсаң, ниетің соны істеу болатын болса, онда сенің істеп жатқан ісің харам деді. Егер ниетіңде ол нәрсе болмаса, онда фахуа кәзіп, сен жалған сөз сөйлеп жатырсың деді. Жалған сөз сөйлеп
жатарсың. Әлбетте, бұл жердегі мәселе, бұл кімдерге қатысты? Енді сондай арнайы құзыретті органда істейтін, құзыреті бар адамдарға қатысты. Мысалы, келіп ескертеді. Мына нәрсені тоқтатыңыз, сізге ескерту, мынанша күннің ішінде тыймасаңыз, мысалы, бағанаға сіз мынанша уақытқа қамаласыз, немесе басқа деген секілді сөздерді айтып, қорқыту, егер басқасы нәтиже бермей жатса. Яғни бұл да бір жамандықтан тыюдың деңгейі дейді. Әлбетте, ол жерде адам қолынан келмейтінін сөзді айтпау керек. Бірақ имам Ғазали рахмаллаһ айтады, егер сондай қорқыту, енді харам нәрсе емес, сіздің қолыңыздан келмейді, немесе оны істеуге ниетті емессіз, бірақ соны айтатын болсаңыз, тыйылатын болса, онда ондай қорқытуды пайдалануға болады деді. Яғни бұл жалпы осы жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюдағы адамның ескеру керек болған дәрежелер. Біріншісі, сол істің күнә екенін айтып таныстыру, одан кейін жылы насихат, уағыз айту, ол да пайда бермесе, ол кезде бағанағы егер мазақтап жатса ауыр сөздерді қолдану, одан кейін қолмен тоқтату, одан кейін жалпы қорқыту деген секілді. Осын жалпы біз осы деңгейлерді пайдалануымыз керек. Яғни имам Ғазали рахмаллаһ айтқандай, біздің жақсылыққа бұйыруымыз жақсы жолмен болуы керек. Жамандықтан тыюымыз жаман жолмен болмауы керек. Енді жалпы сол жақсылыққа бұйыру, жамандықтан тыюшы адамда қандай әдептер болуы керек? Имам Ғазали рахмаллаһ қысқаша айтады. Ол адамда, енді біз жалпы әдептерін айтып кеттік, бірақ оның бойында табылу керек болған жалпы үш сипат бар дейді. Біріншісі әл-айлім, біріншісі білім дейді. Біріншісі білім, өйткені қай жерде жақсылыққа бұйыру керек, қай жерде жамандықтан тыю керек, анау іс жаман іс пе, немесе жаман іс емес пе, оны да білу керек. Мысалы, егер сіз надандықпен жақсылыққа бұйыру, жамандықтан тыятын болсаңыз, онда сіздің ісіңіз негізі харам болып табылады. Неге? Өйткені сіз шариғат рұқсат еткен нәрсені оған тыйым салып жатқан болуыңыз мүмкін, немесе шариғат харам еткен істі оған бұйырып жатқан болуыңыз мүмкін. Сол үшін бірінші сізде білім болуы керек. Өйткені кейде адамдарды көріп жатасыз, шариғатта жоқ нәрселерді де олай істеме деп ұрса, былай істеме жаман болады деп, шариғатта негіз жоқ, жай адамдардың ойына шыққан нәрселерді, оңбаған нәрсені істемейді, немесе былай істе деп қайтыс болған адамға қатысты кейде шариғатта негіз жоқ нәрселерді бұйырып жатады. Сен әкеңді құрметтемейсің бе, өйтпейсің бе, енем басына бір нәрсе қылмайсың ба, тас тұрғызбайсың ба деген мысал кейде шариғаттың шеңберінен. Шариғаттың шеңберінде енді мысалы басына сол жатқан жері екендігін білу үшін тану мақсатында енді шариғаттың шеңберінде тас қоюға болады әлбетте. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қойған. Яғни одан артық мысалы кейде кейбір нәрселер болып жатады. Бізде әсіресе осы өлімге қатысты шариғатта негіз жоқ нәрселер өте көп. Одан кейін екінші бойында табылу керек болған сипат әл-вара, тақуалық дейді. Лиярдағу ан мухалафати маълумихи фама куллу ман алима амила биилми. Яғни сол өзі айтып жатқан сөзіне қайшы келмейтіндей, өзі соғыл айтып жатқан сөзіне сәйкес емес іс істемейтіндей, ода бойында жеткілікті тақуалық болу керек деді. Өйткені әрбір білген адам біліммен амал ете бермейді деді. Әрбір білген адам білімімен амал ете бермейді. Және одан кейін кейде ол өзінің құзыретін артығымен пайдаланып жатқанын білуі мүмкін деді. Енді ол жерде оны тоқтататын нәрсе оның тақуалығы деді. Яғни кейде оның жеке мақсаты болады, жеке мүддесі болады. Одан кейін тағы имам Ғазали рахмаллаһ айтады: "Ва лякун каламуху ва ва'духу мақбула". Оның айтып жатқан сөзі адамдар қабылдайтындай болуы керек деді. Егер пасық болатын болса, мысалы өзі намаз оқымайды, өзі ораза тұтпайды, немесе өзі бір харамдарды істеп жүрген адам, ол адамдарды жақсылыққа беріп, жамандықтан тыятын болса, бұл адамдардың оның сөзінен, оның айтып жатқан сөзі дін болуы мүмкін, оның үстінен күлуге алып келеді. Яғни ол адамдардың діннің үстінен күлуіне кейде себеп болуы мүмкін. Сол үшін де жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыятын адам тақуа болу керек. Бойында тақуалық, Құдайдан қорқу деген сипат болуы керек.
Одан кейін хуснул хулуқ, мінезі көркем болуы керек дейді. Мінезі көркем болуы керек. Тек қана білім мен тақуалық жеткілікті емес дейді. Білім мен тақуалық. Бұл жерде тақуалық деген, яғни сол өзінің істеп жатқан, айтып жатқан сөзіне ісі қайшы келмеуі керек. Бұл жерде имам Ғазали рахимаһуллаһ соны әл-уара деп түсіндіріп жатыр. Ал енді мысалы, ол біліммен шақырып жатыр. Біліммен шақырып жатыр. Және сол шақырып жатқан нәрсесін өзі орындап жүр. Ал бірақ барып адамдарға уағыз айтқан кезде, жақсылыққа беріп, жамандықтан тыйған кезде ауыр сөздерді айтады, сөйтіп бұл оны көтере алмайды. Мысалы, кейбіреулер болады ғой, бірден жүрші жетке, бағанағы басқаша әңгімелесеміз деп, бірде бір сондай дін оқыған жігітке әлгі бір басқаша жүрген мешітінде, сол мешітте ұстаздық па, бір қызметте жүрген, әйтеуір сол жерде уағыз айтып адамдарға түсіндіріп жүрген, сөйтіп әлгі мешітте түсінбеушілік орын алуына себеп болып жүрген, себепші болып жүрген бауырларға келіп бір екі сөзді айтса, әлгілер айтыпты, енді сен дәлелің бар ма, осы айтқан сөзіңді дәлелдеп бере аласың ба деп, мынасың дұрыс емес, былай істе деп. Сөйтсе анау ашуланып кеткен, дәлелдеп берем, керек болса екіге бір дәлелдеп берем, керек болса үшке бір дәлелдеп берем, жүр мешіттің артына деп айтады. Яғни екеуің келіңдер, үшеуің келіңдер, үшеуіңмен бірдей сөйлесем деген секілді осындай сөзді айтып өзі ашуланып кеткен деді. Яғни кейде сіз өзіңіз ашуланып кетесіз де, сөйтіп артық іс-әрекетке барып қоясыз. Ал енді ондай жерде мысалы сіздің артық кетпеуіңізге, бағанағы орынсыз іс-әрекетке бармауыңызға себеп болатын нәрсе, ол сіздің бойыңыздағы көркем мінез құлықыңыз. Имам Ғазали рахимаһуллаһ айтады, сол көркем мінез وَفَلَا يَتِيمُ الْوَرَعُ إِلَّا مَعَ حُسْنِ الْخُلُقِ وَالْقُدْرَةِ عَلَى ضَبْطِ الشَّهْوَةِ وَالْغَضَبِ. Яғни ашуланған кезде өзіңізді ұстай білуіңіз керек, өзіңізді бақылауда ұстайтындай деңгейде сіздің мінезіңіз көркем болуы керек. Және осы сипатпен жақсылыққа бұйырып жамандықтан тыюшы адам сол жолда жеткен зияндарға сабыр етеді дейді. Сабыр етеді. وإلا فإذا أصيب عرضه أو ماله أو نفسه بشتم أو ضرب نسي الحسبة وغفل عن دين الله واشتغل بنفسه. Кейде сіздің арнамысыңызға тиетін сөз айтатын болса, немесе дүние мүлкіңізге зиян келсе, немесе өзіңізге зиян келсе, біреу сізді боқтаса, ауыр сөздерді айтса, ұрыс жіберетін болса, егер сізде көркем мінез болмаса, онда ол жақсылыққа беру жамандықтан тыюды бір шетке ысырып қояды да, сөйтіп өзі үшін ары қарай жұмыс істеп кетеді дейді. Өзі нәпсі үшін кек алу деген секілді мәселелер кетіп қалады дейді. Сол үшін де имам Ғазали рахимаһуллаһ айтады, فهذه الصفات الثلاثه بها تصير الحسبه من القربات. Осы үш сипат болатын болса, сіздің жақсылыққа беру жамандықтан тыюыңыз, жақсылыққа беру жамандықтан тыюыңыз сауап істерге айналады дейді. وبها تنتفع المنكرات. Және осы сипаттармен сіз жақсылыққа беру жамандықтан тыятын болсаңыз, жақсылық иншалла істеледі, жамандық тыйылады. فإن فقدت لم يندفع المنكر. Егер осы сипаттар болмайтын болса, онда жамандықтан тыюыңыз нәтижесін бермейді, өзінің жемісін бермейді. Керісінше, сіздің жамандықтан тыюыңыздың өзі жаман іске айналып кетуі мүмкін. Неге? Өйткені сіз шариғаттың шеңберінен шығып кеттіңіз. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан келген риуаят бар. Имам Байхақи Шуъабул Иман кітабында Амр ибн Шуайбтан, ол әкесінен, ол өзінің әкесінен риуаят етеді. Пайғамбарымыз айтты дейді, мен әмара бимаруфин фәлекун әмруху бимаруф. Кім жақсылыққа бұйырса, жақсылыққа бұйыруы жақсылықпен болсын деген, жақсы жолмен болсын деген. Имам Ғазали рахмаһуллаһ айтады, ولسنا نعني بهذا ان الامر بالمعروف يصير ممنوعا بالفسق. Яғни жалпы ол адам пасық болатын болса, оған басқаларды жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюына болмайды, оған олай істеу харам болады деп айтпаймыз деді. Бірақ оның нәтижесі болмайды, сөзі әсерлі болмайды деді. Өйткені адамдар оның өзінің пасықтығын көріп тұр. Сол үшін де имамдарымыз айтады, жалпы адамдар кез келген басқа білімді пасықтан ала береді деді. Ал бірақ дін мәселесіне келгенде пасықтан алмайды деді. Мысалы, алқаш математик болатын болса, сіз одан математикасын ала бересіз, физикасын ала бересіз, химиясын ала бересіз, биологиясын ала бересіз, бағана компьютерға қатыстысын ала бересіз. Ол намаз оқымайды, бірақ өзінің ісінің маманы. Ал енді бірақ мысалы ғалым, бірақ өзі намаз оқымайды, мысалы өзі бір харам істерді істейді, сіз оның сөзін қалай аласыз?
Өйткені дін мәселесінде адамдар бірінші кім айтып жатыр деп осы мәселеге көңіл бөледі. Және сондай-ақ Имам Ғазали рахмаһуллах тағы бір нәрсені айтады. Ва минал адаб, жақсылыққа бұйыр, жамандықтан тыюдың тағы бір әдебі тақлилул алайық, хатта ла яктура хауфуху ва қат'у тама анил халайық. Жүрегіңізде дүние мәселесі азаю керек, және адамдарға деген мұқтаждығыңызды азайтуыңыз керек деді. Ва қат'у тама анил халайық, хатта тазула анхул мудахана. Яғни енді мысалы біреуден, мысалы сіз базарда бір затты арзандап алып жүрсіз, енді оның жамандық істерін көрсеңіз айта алмайсыз. Неге? Өйткені сіз одан арзан алуға мұқтажсыз. Тағы бір нәрсе қылып қойсыз, біреуден қарыз алып қойғансыз, сөйтіп олардың көңіліне қарап жүресіз. Мен бұған мұқтажбын ғой, мен қазір бүйтіп айтсам ренжіп қалады, үйтіп қалады, қарыз бермей қояды, немесе скидка жасамай қояды деген секілді. Осындай проблемалар болады, сөйтіп сол себепті сізде мудахана пайда болады. Мудахана деген не? Мудахана, яғни жағымпаздану, өтірік сөздерді айту, оның бір қатесін көріп тұрсаңыз да қатесін айтпау, ескертпеу, осындай нәрсе пайда болады деді. Имам Ғазали рахмаһуллах мына бір оқиғаны мысал ретінде келтіреді. Үлкен машайықтардың бірі адамдарға уағыз айтып, әрдайым жақсылыққа бұйыр, жамандықтан тыйып жүреді екен. Сол шейхтің бір мысығы бар екен. Мысығына қассап деді. Қассап, яғни қасапшы, әлгі ет сататын адам. Сол адамнан барып күнде, мысалы, анау етті келеді, керек емістерін кесіп тастайды, безін кесіп тастайды, анауын кесіп тастайды, мысалы артық нәрселерін. Соларын алып не қылады екен? Барып мысығына беріп жүреді екен. Мысықты жақсы көреді екен. Сөйтіп бір күні әлгі қасапшыдан бір шариғатқа қайшы тірлікті көреді. Қайшы істі көреді. Тараздан жеп жатыр ма, немесе басқа, немесе бағана тұрып қалған ет пе, әйтеуір бір шариғатта қайшы нәрсені көреді. Әлгі шейх үйіне барып, үйіндегі мысықты алып, басқа біреуге хәдия беріп жібереді, немесе әйтеуір сатып жібереді. Сөйтіп одан кейін барып әлгі қасапшыға, сенің мына ісің дұрыс емес, сенің ісің шариғатқа қайшы, бұлай істеме деген сөздерді айтады. Сонда әлгі тегін итіне тамақ беріп жүрген, яғни күнде ет жеп жүрсе жақсы ғой, күнде ет жеп жүр, мысалы былайша айтқанда күнде бағана вискас жеп жүрген сияқты ғой, мысығы бағанағы жуынды басқа жеп жүрген жоқ. Сонда әлгі қасапшы айтады, ла уғтияннака бағда хаза шайан, бұдан кейін сенің мысығыңа ешнәрсе бермеймін деді. Сонда әлгі ғұламаның айтқан сөзі, махтасабту алейка илля бағда ихраджи саннур ва қат'у тама'и ан минка, мен сенен бір нәрсенің дәмеленуді тоқтатпай тұрып және мысықты үйден шығарып басқа біреуге беріп жібермей тұрып мен саған осы сөзді айтқан жоқпын деді. Неге? Өйткені егер менде саған деген мұқтаждық болатын болса, мен бұл сөзді айта алмаймын, немесе кішкене шариғатты бұрып жіберуім мүмкін, нәпсісіне беріліп. Сол үшін де саған деген жүрегімде ешқандай мұқтаждық қалмау үшін мен мысықты біреуге беріп жібердім деген. Беріп жібердім, сол үшін мен саған мұқтаж емеспін, етіңді бермесең бермей ақ қой, бірақ сенің мына ісің дұрыс емес деп әлгі адамға ескерту жасаған. Имам Ғазали рахмаһуллах айтады, فَمَنْ لَمْ يَقْطَعِ الطَّمَعَ مِنَ الْخَلْقِ لَمْ يَقْدِرْ عَلَى الْحِسْبَ. Адамдардан бір нәрсені дәметіп жүрген болсаңыз, адамдарға мұқтаж болсаңыз, онда сіз оларды жақсылыққа бұйыр, жамандықтан тыя алмайсыз. وَمَنْ طَمِعَ فِي أَنْ تَكُونَ قُلُوبُ النَّاسِ عَلَيْهِ طَيِّبَةً وَأَلْسِنَتُهُمْ بِالثَّنَاءِ عَلَيْهِ مُطْلَقًا لَمْ تَتَيَسَّرْ لَهُ الْحِسْبَةُ. Және кімде-кім адамдардың бәрі оны мақтауын қаласа, адамдардың бәрі ол жайында тек қана жақсы сөз айтуын қалайтын болса, ол адамда жақсылыққа бұйырып жамандықтан тыя алмайды дейді. Неге? Өйткені жақсылықтан бұйырып жамандықтан тыйған кезде сізді ұнатпайтын адамдар пайда болады, сізді сынайтын адамдар пайда болады. Неге? Өйткені сіз олардың жанды жерін басасыз, әлсіз жеріне тисесіз. Өйткені оның нәпсісі қалап тұрған іс, күнә ісін сіз айтасыз, дұрыс емес екенін айтасыз. Ол кезде адамдарда сізге деген бір жақтырмау пайда болады. Ал егер жоқ, адамдардың бәрінің алдында мен красавчик болып жүргім келеді, бәрі маған әдемі сөз айтып, ой, менен жақсы адам жоқ болғанын қалаймын десеңіз, онда сіз ешкімді жақсылыққа беріп жамандықтан тыя алмайсыз. Мен сондай адамдарды да көрдік, ой, пәленші жақсы еді,
ол ешкімге еш нәрсе демейтін, осы сендер қайдан шықтыңдар, әйтеуір анау харам мынау харам деп мына пәленшелер жүрді ғой, түгеншелер, солар білмеді ме соны деген секілді осындай сөздерді айтады. Неге? Өйткені ол үндемеген көрген кезде болады болады деп жүре берген. Сол үшін де имам ғазали рахмаһуллаһ айтады, егер адамдардың бәрі саған разы болуын қаласаң, онда сен жақсылыққа беріп жамандықтан тыя алмайсың дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам кәпірлер жақсы көрді, оған бағанағы заттарын аманатқа тапсырып кететін Мұхаммадул Амин болды. Ал бірақ жақсылыққа беріп жамандықтан тыйып таухидқа шақырған кезде не болды? Олар тіпті Меккеден қуып жіберді, бағанағы неше түрлі әрекеттер жасады, өлтірмекші болды, түрлі зияндарды келтірді. Сол үшін де, яғни жақсылыққа беріп жамандықтан тыям деген адамдарға деген мұқтаждығын азайтуы керек. Яғни осы жалпы жақсылыққа беріп жамандықтан тыюдың әдептері, Алла субхана ва тағала бәрімізді жақсылыққа беріп жамандықтан тыюшылардан және сол сөзіне, уағызына өз амал ететіндерден етсін. Алла субхана ва тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллаһумма ва бихамдика, шәһаду ла иляха илля анта, астағфирука ва атубу илайк.